Қайырлы күн, әріптестер. Мен еш уақытта өз оқушыларыма еш нәрсе үйретпеймін. Тек қана олардың оқу үшін жағдай жасаймын. Әрине, қазіргі таңда қашықтықтан оқыту жағдайында әрбір ұстаздың алдында тұратыны негізгі міндет өз оқушыларына, оқушымен қатар айналасындағы қауымға жағдай туғызу. Міне, осы бағытта қашықтықтан оқыту жүйесі басталған кезде мен өз алдыма мақсат, болжам және жаңашылдығымды таңдай білдім. Менің мақсатым қашықтықтан оқытуда бастауыш сыныптарда оқытылатын пәндер бойынша мұғалімнің шеберлігіне қарай жаңа әдіс-тәсілдер тиімділігін нәтижеге бағыттауға болатынына көз жеткіздік. Болжам: білімді оқушы ертеңгі күннің болашағы, нұры болып саналады. Сондықтан жеке тұлғаның сапалы біліммен қатар жан-жақты танымдық қабілетін дамуы үшін ықпал ету, нәтижеге жетелеу. Жаңашылдығы: қашықтықтан оқыту барысында жаңа платформаның бірнешеуін меңгердік. Сонымен қатар видеосабақ жасақтау үшін InShot, тест құру үшін Quizizz.com бағдарламаларын меңгердік. Міне, осы бағыттың негізінде бестік жүйеге сүйендім. Бұл қандай жүйе? Ең алдымен әріптестермен топтасып ақылдасу. Келесі: оқушыларыма тиімді платформа таңдау. Күнделік KZ, Дарын онлайн, Zoom, WhatsApp, Білім-ленд, Опик KZ. Үшінші: тиімді әдіс-тәсілдер. Төртінші: бағалау және кері байланыс. Түрлі формада тест тапсырмаларын дайындап өткізу. Google форма, Quizizz.com және нәтижелерін талдау. Бесінші: тәжірибе алмасу және жетілдіру. Өрлеу Батыс Қазақстан облысы бойынша педагогикалық қызметкерлердің біліктілігін арттыру институтының ұйымдастыруымен өткізілген бастауыш мұғалімдер үшін қашықтықтан оқытуды ұйымдастыру, цифрлық білім беру ресурстары, ЦБР құру алгоритмі тақырыптарында өткізілген вебинарларға қатысып, өз тәжірибемді таратуға ұсындым. Осы жүйеде қашықтықтан оқытуда математика пәніне тоқталғым келеді. BrainRing арқылы өз жұмысымды сараладым. Оқушы сабақты бастамас бұрын бізді көретін болды. Ал қашықтықтан оқытуда оқушы ең алдымен бейнероликпен танысады. Сондықтан оқушының көңіл-күйін көтеру мақсатында бейнероликті әдемі әуенмен бастаймыз. Екінші кезеңде жаңа сабаққа ену мақсатында iMектеп, Білім-ленд видеоларын, сонымен қатар InShot бағдарламасымен жасақталған бейнеролик ұсынамыз. Сабақ тартымды әрі қызықты болу үшін танымдық тапсырмаларды молымен қолданамыз. Әр сабақта әрине сан қилы есептер де елеусіз қалмайды. Сабақ соңында кері байланысты тест жұмысы арқылы аламыз. Жасалған жұмыстың нәтижесінде оқушылардан қандай жаңашылдықты көрдім? Оқушылар түрлі платформада жұмыс жасай алатынына көзім жетті.